Bu yazılar 2500-3000 yıl ilki yazılar. Taşlarda kalan. 11 milyon artık. Kıyakazda bir neyse de kalmayan, yandırılıp tırılgen, ilgili. Bana şu taşlarda kalan yazılar bugüne kadar okulmayan diye şeklendiler. Şu yazılarını İrene Tırgaş, onlarını bir okurga nasip buldu. Hem bana şu şu Türkski, Korni, Etrusko, İtalyansko, Yazıkov diken kitabı çıktı. Bu İtirşularını bizden, üzerimizden Tatar tilin, Türkiye tilini kullanıp okuduk. Çünkü bizden Tatar tilin, Türkiye tillerinin orta bir yerinde tura. Hem şuna göre ben öyleyim, bizden tilin kullanıp oku, cahil oldu diye. Çünkü şunu Türk tilini kullanıp oku, bu İtirş tilin oku bulmayı. Türkiye halklarda bu zamanların her ırının öz bilgisi, tamgası bulan. O tamga iki cepli senek, U formasındaki senek, U formasındaki bir cepli senek, U formasındaki iki cepli senek, üç cepli senekle barımızda bile Ukrayna'nın tamgası bul. Buna mınsıydı, yana bir vitki bulup gite ayırılıp, onların da Türkiye halklarına tuğanlığı var dikendiği. Onu yürüngen kişiler var. Ne için Türkiye halklarda birinci olup harfler gelip çıkan? Çünkü mine bu tamgalar ezir alfabik olup duralar. U harfi desin mi, T harfi desin mi? Bütün harften daha uzun ezir. Bunları birleştirip alfabik yazısına kalan. Mine şuna göre 1300 yıl ilik kalan yazılar var. Türkiye yazılar, Arfon ile Yenisi arasında tabulgan yazılar. Onlar okulgan, bilgili. Onlar ikinci türlüre alfabik. Var German runları, onlar German cillerinde tanımlar. Çünkü onlar Sulayov Türkiye, Türkiyelerindeki. Buna üçüncü türüsünde, altısı Latin harfinin başlangıçı bulup tıra Etrusklarının alfabeti. Alfabeti bilgili, yazılarını okuyorlar, neresi okuyanını bırak da bilmeyin. Çünkü ya harfler arasında nokta yok, ara kaldırılmagan, ondan solga okula, ya ondan solga, soldan onga bara ansa usta turu. Bulay iş neydi, bulay gelip gitkeş, nerse ya yok adamında kirlige. Bundan bulay gazu, no ağırlık şığa harflerini vurup yazarga gerek bulganlıktan, bir yaptağına yazuga küşkenler ondan solgağına, ondan sonra indi soldan onga. Buna şu yazılarını şu turda tamga degen sözünü aytkeş, aytıp kiteyim, tamga degen söz dünyaya stamp degen sözünü bergen. İtalyanca stampı, apı harfi truslarda ku deyip okula. Stampa, ıstamga bula, ıstamga, stampa. Tatarlarının Edren Dengiz degen jarın varımızda bile İlham Fakirov başkaruğunda bir popüler jar. Nese ga bu Edren Dengiz, Tatarlarga Edren Dengiz ol İtalyanın bir kırında. İkinci kırında Tiren Dengiz. Buna şu yazılarını okuyanlar sonra bir an ulaşıldı. Bizim halka, halk bilen onun beylenişi bulgan. Şuna göre şundayı bir okudan kilden zer çıkan Edren Dengiz degen. Edren Dengiz, güzel dengiz, oy güzel dengiz. Küp yavlarını kurgen dengiz, kurgen ol. Derge güreş dertin birgen dingiz birgen oldu. Onlardan kalan yazılarda galimler okuylar dedim bitkinde. Okuytırgaş no kabir taşı nerse yazılayında jılı sonra şoğan sözler. Şoğa göre birinci söz ne indi bilgenler. Av yıl, yıl degen söz. Luk, ulik degen söz. Mi, min. Titi, bala. Titte ditio, mana ustarım ditio degan söz foydalanıldı. Atatürk'te ol, bugün de kullanılmışta tetti bala menim diler. Mana şu eng joylı dep özüm oylaganında iki yazuvunda körsetirge orun joq. Bu bulay qana oqup qana ketem men sizga. Mana bir qabr taşında bulay dep yazılgan. Mi oyun es titim uksiyim ulti nika. Bizning şey hazırgı şey bular.
Минем йылы эз балам, үксим үлді неге. Қайбір тошында ананың сүрәті жазып қиған өзінің ұлы зерленген бетінде. Неге ұлы зерленген бетінде? Анасы жазған бетінде. Екіншісі, кинжалдың қынысына жазылған. Қына ол, қына құлға, оңнан бұрсақ тұлға таба, мұнда нәрсе деп жазылған. Өттөрі үші, өттөрі үші, өлер, әсейісі, суяр. Аңнашылам, өттөрі үші, өлер, әсейісі, суяр. Бұл баланы бұл жігіттің өтірген кісі ешеме ешек. Онасы өтірешек бұл кішіне деген сөз бұл. Ол бұл айбір вендетті деп атала. Итальянша вендетті, әбі қарифа етірістарда бұл деп ұқылған, ойында тұта деп атала вендеттіні ойлап қарасағасы. Аңнашыла ма татарша вендетті нәрсе ол? Міне енді қазір сөз түзілушіл біраз итальянларды қарап кетейік, түркі татар сөз түзілушіл. Кире деген сөз не үшіндір бізді ұзынайып ұрап кеткен, бүтін дүниеда ол ре-ре деп қолланыла кере деген сөз. Ла-ле біздің Акан Шанилар ұшымшалар. Ре тіре реконструкция деген сөз деген сөз. Ре реконструкция, кере сөз ұғыла. Кере, кере, кере сөз. Ла білен ле, іліп итальянларда ол ұзырырау, білі, білі деген Акан Шанилар. Бізді ла-ле, білі. Мәселен, нобилі. Бұл благородный дегенін оңы деген аңнатан, нобилін дейдік бара, оңылы бұла, оңылы. Беспорный, инди сөз өтебілі, инди сөз өтелі бұла, мұнсы беспорный. Оңнашыладыр бұл. Инг деген күшеткіш, инг күшеткіш болып та қолланыла, инфаркт. Кәхарифанда жоқ, инфаркт. Инфаркт, фарт келген бала бұл кісіге, ауырт бешіғына өлі ауыр. Инфаркт. Индіру, индіру, смысылы индіру, кірту, вот деген русша болайынды. Бұл итальянларда, нәп біздегі ше бүгінде қолланыла. Бізде де, индір, индір, интрар, индіра тұрра. Міне, индірір, индір, индіра тұра. Біздің сөздер бүгінде солай. Түркі қосымшалар итті, ите. Итальян тілінде кең қолданылады. Матурите. Жетішкен деген сөз. Интимите. Жақынлық. Профитті. П харифі ку деп оқыла. Айтып кеттім. Ф харифі у деп оқыла. Дұрыстарда. Кіру итті бола. Барыш бұл. Кіріс. Кірім. Профитто. Кіру итті бола. Биклі итті. Билет мінсі. Биклі итті. Фыр итті, қыздырылған мұнсы. Фыр итті. Фыр итті деген сөз, қыздырылған деген сөз, бізге яуаданымызды әйләліп қайтыққа фритюрница деген сөйтен сөзі болып. Өзі біздің фыр итті деген сөз. Мұна шынды шөдей самында. Құшымда инті, инті, біз оласыз, біз бұр итті деген сөз, спудротта минті. Әпі қарғы күдіп ұқыла дейдім, ас күдіреттім инді болып шығады. Бұлар шошындай күзге тұшманып тұрған әйберлер, біздің түркі институтларының олға таба бек зұр анализлар өткеріп, шілеуін тәләп етеді. Анализ деген сөз ол өзі «ом ол ес» деген сөз. Итальянша анализ деп жазылған «ом ол ес». Батқүлшей ұм идомы мен анализ бола. Бұдай зұр үшінде біне менің секілі ойрым күшілер инициативісі біләңгіне Аллата ба бүтінде еріп шығу мен аны дүріс үш деп ойламайым. Бары бір жасударыстығы бұл үшке қатнашырға дейіз. Ақшалық үшлетірған институттар ғалимдер бары бір бұл үшлерге қатнашып, құшылып кетерге дейіштір деп ойлайым. Мұнда инициативі деген сөзіне де айтып кетемен сізге бұл ең ижат деген мұнда асына болса, ижат деген сөз. Ижат. Мұна шол, қазір мұна рус тіліндегі, Италияныда тіліндегі, рус тіліндегі сөздерге шоған қызықлы сөздерді қорап кетік. Волере, мұж ер деген сөз ол. Валера деген есім де шыңнан шыққандыр. Ну, вұқарығын әйтіп кеттім ұлды бұқырға керек. Ол ері, тұп тұрай тілген мұнда, ол ері. Гарбаты, гарбаты етіп ол. Инсаплы белгілі ой деген сөз.
bu jorab ota. Aytmadim mana ko'p so'zlar italyan tilida ota deb aytiladi. Nazvani ismi degan so'z. So'z aytiladi ota o'shlar. Mana bu garbata jorab ota. Butun kishilarda yaratilgan kishi bo'laydi. Stirari, stirat tugul gladi yutuklarga. Ne uchun sitar ora otasha bo'ladi. Granatina, granata tugul sibirka qirina otina o'qlov bo'ladi. Qovlan. Mansab qirib otasam. Kravatta. Men Italiyaga borgach birinchi eshitganimda menga aytdilar, "Mana sizning rus tilida shoqsiz bor, kravatta, mana galstuk deylar." K harfi yuvanda, S harfi bilayotgan. Ay taraflarda S harfi S, Ş, R deb o'qilar. Jirvo tuta, mana bu jirvoni tutib tura. Mana shu kravatta. Jirvo tuta. Lento. Lento tugul. Elente solanqa bu. Akrim degan so'z. Scarlatto. Oltita degan so'z. Os sorlatta deb o'qilar. Bu so'zning tatarchasidan ko'rinib turadi scarlatina deb to'pini qo'yib chiqqanlar. Shu shub so'z karote kishir. Ka harfi yo'q bunda. S sorri di. Karatin sorri ting. Mana shu shundan sorri degan so'zdan 3000 yil ilib bo'lganligini uzi men anglata olaman. Bildingizmi? Ministra, minister tugul. Osh bu. Suv. Ministra. Bizon. Bizon tugul. Bijanu. Norta degan so'z. Italyancha. Dollari. Dollar, dollari. Dollar tugul. Tatarcha dollari. Tolay. Avurtu degan so'z bu. Tolayini avurtu undaylar. Mana miyakara. Bu so'z. Birinchi takara bo'lmay, chunki yo'l mening jorim degan so'z. Mana sizga sinim kishi deb qo'llanadi ishlaganda premier. Bu ne bo'ladi? Mening jorim boya qolamin degan so'z. Mia kara italyancha. Shima bu ushumi deb o'qilgan kerak, chunki ushun anglata bu. Shu ushun anglata vetta bitta degan so'z. Yoki Virtesi, urdesi. Urdesi de şu bula, var da şu. Duro. Durak tuğul. Şap yigit, krutoy parin bu. Duru, kodu diyen sözlerden. Duro, duro. Mina en kızıklı sözlerden birisi, kompasso. Ki harfi yok bunda. Bu sirkulda unata. Jumukka sıza. Mina kurulay. Jumukka sıza. Bu sizge kompasso. Tasso. Tazik tugal bursaq bu ota asosi bursaqdan hisoblanuv uchun samozashita ish chiqarmani belgili. Totarsha bursaq degan so'zdagi shundan chiqqan bursay islana degan so'zdan. Mana sizga bursa bursa experiensa mansa navik irano degan so'z. Esperanto degan so'zdan shundan olib qo'yilganda bo'lay. O'qilav ishga irensa deb. Harfi harfga kelar. Rampikanta. Bunda harfi de yok, s harfi de yok, k harfi de yok. Mansap k deb bo'lsa, tegisi j deb bo'lsa, bu ular urimki sonida urilish usulini shunday deb ataladi. Vius deysa. Fragoli. F u deb o'qilaydi, bitdim. Etrusklarda uragoli, bu klubniki bu. Klubniki deb bersang, ular deni shu. Mana eng qiziqli so'zlar aksento. İki sıvılan bunda. O sındı. O zgına sındırıp söylenen kişi takırası mına şu akset oladaydı. Mına bu sözlerin kaldırıp bir ette mol, mol, mol degen söz doğrudan sonra bir kup kullanılır. İtalyan dilinde prokura mına papa molla degen söz, papa molla degen söz dugul. Eş kildim degen de ona da gelip şuna kokku molla. Kokku degen eş kildim şeyge sana da bastiyo. Габаритлар dimensioni dim ing se jona degan so'z di ing umro di ing jumro bo'lib tatarsha yoki shoyartib mola deylar qolay davlash so'zga amuliyat amuli boy degan so'zda akkumulyator ikki s bilan yozilgan ozisi mullatir
Әзден көбейтіп зияды. Сол бейтаның құнықсы есі. Уникальный, уникальный өлкі. Стимулары. Тызық сындыру үшін бөлекілеу. Оларын шушық қарыфлерін әзгіне сындырып, оқиып татарша, әйдегі стимулары бітті. Стимулары, стимулары. Қарыфы қарыфке смысыл тұрып келеді. Көп қырлы, мультилатерәлі. Бүйтіп татармын сөз, аналық татармын. Эквилибристика. Ола барлықта дәрлі. Мультикалоры. Калоры, нәрсе екенін, мен нешік бұл калоры түсіне аматамын кенді. Мен әлі башта ұрат алмаған ем, бірі бір мишар ауыр екелді де, бұ айбір сіздің сыланған ма дейін. Оланы бұянған ма деп сұрағаны сұрау екен. Сұрынан берім башта сұрат әш, калоры бет сылары ма деген сөз екен. Міні, бірінші каналы үстірған кеде голыс конкурс бар бейді. Аны тауыш, войс деп атылар, в ұдып ұқылады едім бейсіңе, ауазы тұрдан тұр келіп шығар. Ауаз дейірге керек ел программыны. Итальян шақыздырылған болып, мұна фриттіні месе айтқан ем, анысы фриттіре дәп беше олай елді. Серк қабарсағыз, мұна эквилибристі көрірсі. Бұл итальян шауыл, равновесие, ике ұйлы бірие. Ике яғыда бірие, деп ұйлы. Ике ұйлы бірие, деп язала итальян шауыл. Мұна шуынан эквилибрист деген сөз. Бір сөзге, бір білен ике. Сейфірісі кірген, енді матур сөз. Матур деген айтып бітті мені мен сізді. Итальян тілінде матуры етішкен. Елі сфу матуры дегені, фыны ұдемушысына су матуры бұла. Аттенікінің матуры екенлігін айтатырған краскының түсіні бәді. Аттенікінің матуры сфу матуры. Мені сұл бір білен ике кірген тағын бір сөз барады. Ике айбірді құшып ясасам, нәрсе бұла? Гибрид бұла. Ике бірі. Ике бірі. Бір сөзден кірген сөздерді мен сізге енді сөйлеп татарасы білмей, әр біріңіз үйде отырып, автарушқа алып ясса, еш сөз язала. Бір кірген сөзге. Президент, президиум, премьер, прима Валерийнанда. Русшаға күшсек те солай оқ. Прекрасный. Тағын енді сөзіне. Сөзіне күшейту үшін бір қошыла. Бірінші деген бұла. Әйінді ең сәбі болса, бірден де яқшысы нәрсе бұла? Супер бұла. Үсі бір. Бірден де сөзі сәмі яқшы, ең яқшы супер. Мұна сөзі хикмет бұла. Бірні, бір санын мұна әйттім бі, п, қарапен ку деп оқи башылағандар, ең мұна? Ку деп оқи біз. Ол п. Куны п деп оқи башылағандар да бүтін итальян сөздері бұзылып кеткен. Ә, қойсы бір сөздеріні бұзарға қиылық жетмеген. Сөнки бір деген сөзіні ұры бұзалмағандар. Бір ол бүтін дүнжаға таралған енді. Бек зор смысыл білен. Ол қатынды мінгілеген сөзіні бұзып болмай, қалықтың ағына кірген. Соңа көрі бірні ойлым мен біне бірден ұңға қатылы сифрлар бар бейді. Бірні өзім қалдырмау үшін азағыннан ұнына алғанлар да башқа қойғанлар. Ұны бір итальянша, ұны. Бір ұны болса дағын бірінші май прима магия. Бірінші май. Бік көп орынларда бір болып қалған. Бүтән жерлерді өзгәрткенлер еңізіне, сол. Мұна егізәкілер, кемеліне, кемеліне деп қышқырттыра бейдіңді. Сайрашу, мұна, екі, өсін бәрсі яратқан күші, сайрашу ала бейд. Тыр-тыр, екі яры, деп язып құйылған итальянша. Тыр-тыр, екі яры. Татарша бейдіңді бұл. Мұна, әлік түркілер, тезәйт күшілер құланғанлар, Мен ойлым, бұл итальян тіліндегі цифрларда шол тезеткіштен болмады мекенді. Мұна алты саны бүтін көп иллерді. Секс болса, итальянша сөй, татарша люби деген сөз болайын. Бір өп сөз ол, тәржімесігіне
китерип куйылган, көрдүңүзбү? Нече? 4 саны кубат туруп. Нешин 4 ке куйгандар туралат болмой, ана ошол көп тизеткичтен болса, алып болса гана. Чөнки кубат туруп бүтүнүгүз билесиз, койда гана колдонулмай. Нак кубат дегенни колдонуу үчүн кубат туруп колдонулат. Кубат жүмледе сөз жүмлөлөрүнүн кубатын эң арттырып жибериш кубат туруп колдонулат. 100 кубатлы ат кубатлы мотор деген. Кубат туруп колдонулат. Азыр мына сондорду калдырып бир аз кызыклы бир нече сөзгө карап кетейин. Мына итальян, этрус, итальян, түркий байланышын көрсөтүүчү эң мотор сөз эң сиямий. Бул якынлыкны аңлата турган сөз, близкий деген сөз. Эң сиямий. Эң син һәм мин. Аңлашылабы? Аңлашыла. Һәр тиен өстендә калтырап тору, дрожать над каждой копейкой, менә монда целый фраза. Үлесен ара шулла чыкса, дип окуйм мен моны. Алар аны лисинары сулла спеса дип окуйм. Тарифын тарифка окуйм мен, только по тарифын кылып кына окуйм. Итальяннар үздәренең әше гор дип кычкырганда 8 турда кычкыруларын огномиларда. Менә алар дип кычкырып чыкаралар. Виво глисы после дип кычкыралар. Басио. Вибано, нәрсә дигәсен дигән сүз. Монда мин аны тирәләп тә унатыр алам, унатма дашмыйм. В. Но улы бупырга уй, уй, уй дигән сүзгә кирип китә. Ви, ви. Вива гли се после. Яшәсен гел секәсә. Пн кәдәй бупыбыз бит. Пай этер устарда кәдәй бупылган. Куди. Яшәсен гел секәсә. Башио дигәне убасия. Убасия. Менә нәрсә дип кычкыралар. Башио дигәне ашы дигәнгә татарча башыймы? Шуй. Ашы дигәннән горка булып урыстарда кычкыра. Ул горкага никак отношы ди не имеет, үзегез аңлыйсыздыр. Свадьбада никакой ничек горка булсын, сладкан да барда. Менә паян чыккан башио, ашио. Менә шундый хикмәтләр. Яңгыр җавыр газина. Үстә бер кыю йөри. Алар аны кый үстә бер сио береди. Татарларда бүтән шикә алган кешене ничек диләр? Илан күк. Итальянча анда кешене зиланта диләр. Зиланта. Зиланди була иде. Шул ук вакытта илан итальянча серпенте серпе. Зырқынты зырқы. Жылғаның зырқы ничек жүрей? Менә шулай. Менә серпенте дә шул була. Хава иланы бу мәрҗиз бей, аку иланы. Хавада агып йөри торган илан була. Кобра. Кахарып юк монда сы белән язылган. Ошо бура. Кобраны мына ошо бурып тора шулай. Һәр вакыт. Менә шул сүзләрдән соң инде казанның билгесе дә зилан икәнне әйтеп китү артык булмастыр дип уйлыйм. Ул да сулык зилан дигән сүз. Зул тагын да менә мен сөйләгән сүзләр үзләре барда бу бит инде гаҗәп бит инде шу да бит диемен. Шуңа сөйләп әле менә тагын әйтеп китим, хәзер бүген дә турыдан туры кулланышта итальянда да бездә дә булган сүзләр. Илмә агашы алма. Әмма дигән сүз. Әмма иттерә. Җитте. Җитте. Стрәр. Стрәр. Дип бер ыр кушалар да дөньяда иң матур тел килеп чыга итальян теле. Менә безнең телдән. Шаярца, шаярца. Шоқындыру сигнары. Мискене мискино. Шума, шумала кумула. Ну, сахара хамында. Шумала дип и язылган. Шумала дип оқибыз. Бізге нәрсе кумала. Буа илан, буа. Абай, мына нишәрсе ничек була? Әзи. Ә монда зио, әзио. Шулай хәрефе хәрефкә. Илан күк, зиланты. Тилеру, тилеру юк. Бүгә, ялганчы әйтәләр бит. Ну бүгә бу диләр. Монда да шулай ук бүгә. Бүгә. Улау, улулар. Ләп сүз. Ну ләп сүз ул бөтен дөньяда ләп сүз. Безнең ләп сүз. Татарша.
Әмма бу әмма традициясе килә башлады инде итальян шәһәре. Әмма бу сүзләрдәге шикелле, мондый сүзләр күп. Әмма барлык сүзләрдә дә мондый танып була торган сүзләр түгел. Ни өчен? Башта да аңлатып киттем, хәзер дә аңлатып киттем. Менә минем исемем Мекьям. Ә хәзер үзем шәһәр укыйм. Мекьям дип язган бит. Минем исемем дип язган. Бер хәреф генә килмәй. Мекьям дип укыйлар да бөтенләй икенче тел килеп чыга. Шуңа күрә миннән сорыйлар, сен дә инде хәзер 4 ел укыйсың, итальян телен бик яхшы беләсеңдер диләр. Юк, яхшы белмим. Менә шушы нәмәсә ишәйттә. Мин Мекьям дип укыйм, бөтенләй берне үземчә укыйм хәзер. Ау мин кыяма аларда. Безгә якында түгел. Ачкыч ишек таша торган. Оша яба дип язылган. Кыяма дип укыйлар. Менә якында түгел. Тигәнәк лаппола. Ну пыны әйттем мин сезгә. Менә анда явный пример. Пыны худи бухра кирәклегендә лаппола эләккелә. Эләккелә. Ләккән беләс тигәнәк мин ишек. Без менә шушы берничә хәреф үзгәрү аркасында телне бөтенләй танып булмый. Бөтенләй ыр хәрефләрдә кушып җибәрәләр дә менә бу бит ике тел бик ягымлырак булыр. Менә шулай иттереп үзгәртүләр дән соң бик ярак күренә башлый. Монда әле ой вакыт белән бөтенләй аңлатып булмастан әйбер. Ка хәрефе бар латинда, ийме? Ку хәрефе бар. Әйдәгез с хәрефен кадый бүкек. Логика файда. Кем аңлата ала? Берәү дә аңлата алмый. Бу гына әз әйдәгез аңлатырга була. Мәсәлән, кесер дигәндә, к хәрефе менә бу си, ул к булып та укыла, с булып та укыла. Аны шулай аңлата ала. Ә нәрсәгә бер хәрефне кир бирделәр, сер бирделәр. Бу шушы бер үк. Бер знатны нәрсәгә ике төрле укырга мина. Мин икенче знак төшерәм дә куям. Шулай кабул ителгән. Икенче ителгән менә шул шулай шул. Ку хәрефе бар, ка хәрефе бар. Әйдәгә сыны да ка дип укыйк. Бу гына җитми. Әйдәгә сыны алайса сы дип тә укыйк. Кайсы бер шыракларда бу инде бөтенләй теге урысча әйткәндә сам шорт ногусламает. И килеп чыга полный каша былай хәреф җитмимен икесегә знак җитмимен тамга җитмимен җитә бу моны ясалма әйбер дип атыйм мин чөнки ясалма амыр әйтү дип әйе әйе менә хәзер шуның результат менә сезгә сонатыр сонтары дип язылган сүзне контор контора дип укыйбыз дагын шабалы Шабаллы дип язылган итальян шабат сүзен кабаллы дип окуйбыз дагы. Шепсе инде Европа теле килә дә чыга. Әйтегләр икән. Менә нәрсә турында сүз бара. Кабал шабала дип шабала инде нәрсә аны кабала дип укырга Шаба бит, шаба. Ну, бу бузылышын гына шулай булырга мөмкин. Шуңа менә бу күрсәтә итальян теленең борынгыдан Бүтән телләр шикелле усовершенствовать итеп алга барып килеп чыккан тел түгел, ә ниндидер телдән ясалган, ясалма тел булганлыгын күрсәтә. Аңлаган кешегә менә аңлавы бер дә авыр түгел дип уйлыйм мин. Менә шундый хикмәтләр килеп чыга тел мәсьәләсендә. Итальян телендә Qalgan sözlər, yenə də bitdim it mənim də kilə tıran sözlərini, qədər sözlər barda nə işin kilməyik? İtalyan dilində tüp sözlər, kub sözlər işləngən, tatar dilində bir cümlədən, nəyindən, patlayacaq şeydən başqa, pretlajeni. Məsələn, mənə qaş, soqqara şaqlı deyib yazılav, işi qıra şaqlı deyib xərif-xərif qəyəksəm, işi qıra şaqlı. Qaş yazılğan şulay deyir. Şıqlı. Eyi, işi qıra şıqlı. Başqa sözlər də şulay, ney, tuşub yazıla, onlar tuşətə neynən bu sözünün funksiyası bilib çıxar. Buna bu, tuşulub yazılğan sözlərdə. Мин аны мында ғана тұрмайым. Мына бұл китаптың қазағында А, Б, В, Г, Д
harflərinə günə 40 bit tablet çatırılgan. Şunda sözlər gəl. Özünüz qarı yalasın. Mənə şun sözlər. Tağın çoğuna itib getirgə gələk. Tağa, alba tağa bara başlağa. Sözlərindən qoyan gelib şıbığına qoğulğa. Мен бик көп словарлар қарарға тұру келді. Этимологик словарлар, этимологик әйтім алығы сөзінің деген сөз әйтім алығы. Аңнафладым. Этимологик словарларда итальянныңын аңнасы дейді латинға барды. Латиннан шыққан. Әл латин нәқ шушу қал итальян түсілік. Онда шоу бір кісінің күші еті тұрған әйбір төгіл. Мұны қатылы тирәлі. Қазып шығарға керек. Мұна бәлкім Нұрлы қамат әхәнді бұшта алға дап кетіп кірмесің бәді? Кірірсің бәді? Бек дейрен қазып шығасы бар латин алфавитында. Латин словар. Латин нәң шушы итальян секілің түбінде түркі тіл ята. Қазір ұрыс тіліне келсет, аңсыныңды мұна, онда Нұрлы қамат әхәндінің китабы ята. Қоян шыққандыға түркейінікі. Олар бік тұрышалар латинға барында көрсетірген. Грекка, латинға, грекка, латинға. Татарны қына қойтың қазір. Татарның словарлары да бік этимологик. Мұна мен Ахмадияның словарын олдым. Мұна шыннан бірінші сөзіні сөзге кетіріп кетесім келе. Олардың енді мұна гүл. Світ фарсі дан деген. Амінна яңа оқып кеттім фраголы деген күрегілі. Қайдан? Итальяннан. Итальян қайдан? Итарустан. Итарусы кім? Түркей. Есімін сұлық қал оқып кеттім бен. Сиян оқып жазылған. Есімін жазылған. Бұл мұнда фарсі дан деп. Бараған. Бек ұзақ ұнатпадансын. Бақ ливан деген фарсі сөзден дейілген. Бұл менімше бәрі бам деген. Қадегілі сөзіні қатпауылдыр ұрғаннар. Итальянша там бұро, там бәрі деген сөз. Тұры келі бе? Тұры келі. Мұнсында бәрі бар, мұнсында там бәрі итальянша. Білді, нашты итальянда болған, етірістардан кірген түркі сөз. Мұна дәфтер, бігірек күрсәт күшілі ней болды, мәселі. Фарсидан деген. Фарси арқылы грекша дифтериос тері пергамент деген сөзді. Тері пергамент қиялғаннар. Дифтериос деген сөзінің түбіне қорасағыз тері деп язып қойған татарша. Маға енді специалист әкелек түгіл. Мұнсы меңазықта күрліп тұра тересі деп язылған бүтін көп қалықларда дерім. Дерім деген сөз. Дерматин. Дерматин, дерматолог, терім, терім, терім барындыңда түбінде тері деген сөз елді. Тамыр тері. Мұна итальян сәдәптер куа деріно. Ақуы, ағы тері деп. Өйлемінді мен, ақ тері деген мен. Русша дерім деген жерінің тері сәдір деп өйлемін. Сұлай ол. Жан, душа, парси деген. Мұна бұл китапта оратыр деген премьер бар. Онда язылған, янысы, еш өлесіз деген. Етірісіклардан түркілер. Зіре, русский зіреден деген, зіре деген татар сөзі. Бәлкі шулайдыр, әтерелірек қорасақ, итальянша зеро, нұл. Тағызымдан дұғым бек мүмкін. Имана, надушнина дел, русский именадан дейілген. Етірісікларда имуни, кісінің әйбірі имуштығы деген сөз. Түркілерді құлланлатырған агглютинативлық білен, әкәншәнелер құшып, екінші сөз ясалу білен, иммунидан иммунит. Екіні құшып, екі әкшулық бір әкәншәнелі құшып, иммунит-ит, иммунитет бұлансы. Деген сөзлер шыққан. Кәндил, кәнділе бір, люстры, осман бір үкші дан кірген дейілген, қандилы деген сөзден дейін. Латинша еще кандилла, шамский шар. Кых арыф юк. Узы бишчо, паригалы, жанды илэ. Жанды илэ, мина сізге кандилла. Мул, абильный, шығышы белгілі түгілдіген, мулны мен мұнда бекзақ сөйледім. Наз, ниога, ласка, парси деген.
Бик көп кабир ташларында наз деген сөз үшрейт. Мында да бар китапта алган окуучу көрөт. Сурной. Сурной, зурна парсы деген. Бир нисептен мен муну менен киш алмайм. Итальянча болсо бик көп кабир ташларында да сурайт. Бир кабир ташында жазылган тын ялай сурной деген. Шул катты бир шагыр жазгандыр, анда булай деп жазылган. Тын ялай бурной атуйкам шете ит Шалата ола юалаппы деп жазылган. И ялы жазылган. Яшы шуның атты жазылган. Ялап әтисе опасы тапасы деп. Бой сурной итальян шаул мүгез вал торны деген сөз. Мүгездән вал торны чыккан. Курайның башына тигипсәң сурной була. Шулай булгач бу төрки сөз. Мына бу сизде ордарасы келмей, мындай бүтүн закономерностьларын, кагыйдаларын мен сизге ачыкладым. Нисеп сөздөр барлыкка келген, нисеп сөздөр ишленген, калганын өзүңүз угуп карай аласыз. Бу китаптан, бу китап интернетте да коюлду, Алтын Юрга деген журналда, Азаттык радиосунда анда статья, менин статьяда болду, интервьюда болду, анда Азаттык радиосунун кисасы да карай аласыз. Мына шул әйтәсе килгән сүзләр шушы сорауларга булса кирәк.